Құрметті қазақ елі, мен Амангелді Джахин, Астана қаласының номер 2-ші сайлау округі бойынша мәжіліс депутаттығына тәуелсіз үміткермін. Мынау Қазақстан Республикасының жоғарғы соты. Мен бүгін Аманат партиясының Қазақстан Республикасының сайлау заңнамасын әрескел бұзғаны үшін орталық сайлау комиссиясының үстінен сотқа арыз өтініш бердім. Себебі олар мерзімнен бұрын үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Олар Қарағанды қаласының көшелерінде үгіт-насихат тақталарын іліп қойған. Бұл билбордтарда Аманат партиясы деп жазылған. Және оны қаржыландырған Аманат партиясы. Ал орталық сайлау комиссиясы мен бас прокуратура бұған еш шара қолданбай, үнсіз қарап отыр. Бұл алаяқтардың лас арам ойын ойнап жүр деп ойлаймын. Сондықтан барлық тәуелсіз кандидаттарға Аманат партиясының сотқа беруге ұсынамын. Заң мен заң бойынша бұл партияны сайлаудан шеттетілу тиіс. Заң мен конституцияның орындалуын талап етейік. Алға Қазақстан!